작초구룹 가작망구비리입 총가작 가갓다넵 그득더묵 답상두가 그탈강구루상두가 미딩게갑 답발루가 이질기구시등가두가 아랄가 인갱간등골 문노선도 비리기 굽두근글생분다불 문노선도 가등골 미진디글보이보이룹 문나문다요요이룹 악사칼름자에가간 알타이 칠럭이인드 알드날라바이까간 왈미니 누준차이까간 유류슬드바이까간 아왕바칼가리야 가릉잣강굴루나 긴이시끌럭기바이텝 이미 문다이디바이텝 아탕등그르딩리에 그타이등식 양는나 아랄가짓 군룹들 유르샬 야야랩 이살간 부둡들 문노선 위리기 가등그르크스 초구룹 칼극질 울뚜룹 울뚜룹 갱에살읍들 문노선도 위리긴 악사칼 자에카간 알타이칠 그연드 알드날 바에카간 발미닌 우준 차에카간 유류슬 바에카간 문노선 간바카에 아탕등그리딩니에 아르망글 문나이텝 가릉일디 문나이텝 우수길디 빌리기 문나문다기와이탓 그타용어유이미스 비징그타이루이미스 칼릉가라불그타이 자우발칭일리미스 바습길주일리미스 아이라나이엠비리키 찰근치지에랄드가 아이라나이엔일마나즈 차타리시크발드다 디부신 디화이트간다 문노선도 비리께 칼지은 망부둡 오이러는 빠시 당부둡 우수기지 비리킨 아클다시 북두숲 문노선도 갈라약 아랄길게 돕두숲 오쇼기스 밀리킹 바틀든 우드 우송도 가블란만 아스비리킹 문나문다 이와이탓 아담욱한 김마이탓 아탕등그르진유에 아이라나이엉 갈라약 졸빌리겐기시 졸빌릿 콜빌리겐기시 콜빌릿 딜빌리겐기시 딜빌릿 딜빌리겐기시 딜빌릿 아탕등그르진유에 제체사르탈단 사이들간 타르갈간 비진데
Sağ altın danca satkan, tağı kalgan bicinde. Altın aydar çok bilbu, aciz kandın çalgızı. Ay saral at mingin, kıl kuyruğun çart düğün. Mınnaşandı bildikin, aciz kandın alman bit. Çalgın çığıldı bu şöne, Kıtay'dın yoldun millette, Kıtay'dın kıyın çevinde, Kirsen uşul girlette, Mınnaşandı bildikin, Mınday gibin salganda, Kalıkçı yıldır çurkurap, ızı çub mınnoşon, atandın gülü dünlüye, çutütüşüp kaldın cürt, mınnoşon da burkurap, atandın gülü dünlüye, uşu turgan alman bit, çalgındın varıp çalsın dep, kalın jatkan kelü kul, uşu turgan Kıtay'dan, alman bit kavar alsın dep, uşu gezde bildikin, el içinden el manaz, alman bitki gev aytat, gev aytkanda dev aytat, aylan ayan alman bit, çalgındı çalgın dev aytat, uşu gezden alman bit, barbaymın dev aytalvay, batırdın gülüm kaytarvay, Mınnaşandın alman bit, mınna mında ev aytat, kırk şoranın bardığı, barı tegiz kıyın dep, uşulurdun içinden, jalgız özüm barbayın, janıma jandap jürücü, atka jeñil tayga çak, uykusu jok el sırgak, el sırgaktay batırdı, uşan ulakandın sırgagın, aylan ayın kan manaz, joldoştuka tandaymın, dağınman azuğup dur, mınnaşandı bildikin, ajubaydan kart kürrün, aydap kide viyerze, adamdan artık akıllı, kuşu turgan bildikin, kart kürrün de budandı, elçitin val bildikin, koşakta paylap kart kürrün, kart kürrün din alladı, bejindin kaldın kuluna, mınnaşandı bildikin, karra kulga eziksek, jer jaynagan jılkısı, jetimin eken jılkıçı, mınnaşandı bildikin, atandın gülü dinliye, jılkıga jakın барганда жүгөнүм баштан шыпырып айдап кирип жиберсең кайрылып алып жылкының мынашанда карт күрең ала төгүздө айдасын деп ушентип билдикин кайран алман ушондо мындай кебин кылганда Kalın kırgız murra jurt, makul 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 dep, aylan ayın alman bit, bul aytkanın akıl dep, oşo kezde bildikin, kart kürrüñ baylap kanjıga, janına berip sırga.
가락대 오수기 빌리킹 아탕등그리 린느에 옷비스톤 덩기십 이린데랏가 민니십 율귀율귀 마스터랍 졸른치 가스더랍 찰근가믹답 찰루가 비진딘교도 비시부륵 비진글대 바루가 문노션도 빌리킹 제넵기띵 알만빛 오수길대 빌리킹 바양아랄다잣간 그럭초라 이스테미대 니시루 Урдаты шипчатып тұр, қалыңғырғыс мұра жұрт, кенеш қылып, кеп қылып, мұнда еште қылғанын, атаңдың көрі дүние, ұқпай чуақ қалып тұр, ошу кезде білекен, қырықтың басы қырғыл чал, қылымды бұрғандың қылчал, ұшу кезде берекен, атаңдың көрудің ие, алман бет сырғақ кеуінден, құлағы бұның чалып тұр, аралда жатқан чуаққа, басын жеті барып тұр, айдан айын чуағым, Чулғанду чынағым атаңдың көрі дүние, Ақбалтаның чуағын, Қытайдан келген бұл құлың, Чалғындың ұшыл чалавы, Кенеште жоқ, кепте жоқ, Әң Ақбалтайдың батыры, Орықта жатып қалавы, Кеушен деп кеп салса, Атаңдың көрі дүние, бұзу құлығы іш қылып, мұнамындай деп салса, атаңның көрі дүние, ашуланған дер чуақ, ұшу кездің берекін, көгаласаңға бір салып, ұшу кезде қарасаң, атаңның көрі дүние, Ачуланды тоқ болой, мұн ошонды берекен, көзі күйі от болып, атаңның көрі дүндіе. Алман бет сырға қартынан, емі жетіп барсам деп, атаңның көрі дүндіе. Екен құрды сойсом деп, Қытайдан келген алмаңдың, Қарына мен деп тойсам деп, Атаңдың көрің алман бет, Мұна шондың ері жұбақ, Қызықты мұқтап салып тұр, Көг аланы бұрғытып, Аң чаңын артқан ұлғытып, Ошан кездің берекен, Атаңдың көрің дүнеге, Бейдін тарап жұлында, Аң алман беттің артыдан, Бұра тартып қалып, Ошың кездің берекен, қарылғы чыққан ер бақай, Оң ошы кездің қарасаң, Ауасы бақай көзі, Ошындың ең атаңдың көрің дүние, Ер чуақтың чалып тұр, Бір валекет болды деп, Ордыды жатқан ерлерге, Бұзу қылы қылғадын, Біліп мұндан қалып тұр, Атаңдың көрің дүние, Астынан чығып берекен, Ошу кездің береке, Әң ел бақайын ошанды, Мұнамындай кеу айтат, Айлан айын чуағым, Чуағым ұққын деу айтат, Чуылғанду чынағым, Уят іш болыт мұныңғыз, Атаңдың көрің дүнеге, Артқатын чып тұрыңғыз, Деу үшен деу айтқанда, Атаңдың көрі дүнеге, Мұнда чуақ болған жоқ, Ашуланып бұл жұбақ, ашусын тақыр қойғын жоқ. Оң ұшу кездің берекен, құдай бетін салбай қал. Оң ашуланған ер баққай, емей тұрып кеу айтат, кеу айтқанда деу айтат. О, құдай бетін көргізбі, ең айланайын жұбағым, аспанда ұшқан алғыр ұш, қанаты менен ұшу үшін қайра жерген қонғынды, Құйрығы менен қолуучы, Манастың манас болмағы, Екөбіздің болуучы,
Девушенті вайтқанда, атаңдың көрін дүнейе, пилда болсын жығылды, бұтынан келіп тартқан соң, пилда болсын жығылды, мен болсадан қырылды, айланайын чуағым, чуылғанды чунағым, ұятыш болот бұныңғыз, девушенті гевайтса, анда чуақ бол боды, атаңдың көрін дүнейе, жолдың четін қаздырып, астындағын күгалда, өкімсін түп бастырып, ұшон елден берекін, алман бетсырға қартындан, жетіп бардың ер чувақ, оң ұшон елден берекін, артынан келген ер мараз, оң ашуланып бег айтат, өң атаңның көрін ет чувақ, чуағы мұқчың деу айтат, ең жол білген кешін жол білдет, қол білген кешін қол білдет, өң өз жамандығын білбеген, өзгі қығылып чоң білдет, ойласам мұның чоң ұят, атаңның көрін ер чубақ, ең ақылдың ғына кей, ақылыңыз ғана кей, ең аулағырақ тұрыңыз, девушенті айтқанда, анда чубақ бол бодың, ашуланып берекін, артынан келген ер мараз, о, мұн ошын тип бешонда, тек тұрып алын қалғады, аң ошо кезден ер чубақ, алман бетсырға қартыдан, жүніп шонда қалғады, құдай бетін салбай қал, оң ошо кезден берекін, алман бетсырға қартыдан, жетіп бардың ошонды, ақпалтайдың чубағы, өргі-өргі бастырып, жолын жетін қаздырып, құдай бетін салбай қал, ошо кезде берекін, алыстан берін ошонды, ерман азынын ұққанда, оң ошо кезден ер албан, мынамындай ойойдып, арқамдан чауыш қай үшін, девушентіп бойбойдып, атаңның көрін дүние, қыранға чығып алман бет, тыңқая тұрып қалыптыр, ошо кезден берекін, ақпалтайдың чуағы, салам айтып ошонды, сырғақ мен алман бет, жанына жақын барыптыр, ошо кезден берекін, атаңның көрін дүние, ер сырғақ әлі қалыптыр. Ары қарап алман бетте тетірің отырып алып тұрың. Атаңның көрген қалмақ күл, салам айтсам кенеуе, салам берсем бұғалбақ, саламымдың бұл еттің бұшқағына теңеуе, девушен түп берегін, тескере қарайтмаға деп, ашуланып тұрып тұр, талайым бұға дава деп, ошо кезден берекін, атаңның көрген ие, аң шу шығарған чуақтың, қылған ішін біліптір, ошо кезден алман бет, атаңның көрген ие, арман қылып кеу айтат, кеу айтқанда деу айтат, алаңғы чаң ер маназ, оң айман бозын бастырып, ошондың артынан келдің шаштырып, атаңның көрген ие, екі батыр ошонда, құдай бетін салбай қал, бет қарашпай қалыптыр, екі үміш о кезде берекін, екі жақтың қарашып, тарынған су алыптыр, мұн ошондың ер маназ, мұндай кевін салыптыр, айланайын ерлерім, не қалаба болып кетті деп, айтың арчын ақыры, білініп қалған кепті деп, мінтіп сұрап қалғаны, мұн ошонды берекін, оян алман батырың, ошо жерден берекін, мынамындай деп айтат, ой маназ, ой маназ, айтпасаң да білінді, аңқосынбай қой маназ, қарап тұрсам қапырай, қаңқұрым жайма жай, қаңғырға дер шор екен, қалқынан аз қаңқұр екен, қайышқа дер шор екен, елдінім бар ер екен, айладай манасым, не деген кеу емекен, еліне назған жігітке, мен түвертелі бөлім деу екен, қалқтуының бар ер екен, атаңның көр дүние, қалқына назған жігітке, қайтпаға дөлім деу екен, ең айладай бір екен, ерегіштен ған өлсін, емгек тартпай жан өлсін, ерегіші үшін бол босо, еріңнің шетін кім көрсін, не түрлі көрдік мен еттің, емгегін кім көнсін, есердің жүрген ертшітіп атаңдың көрін ер манас, асен не түрлі ғана болғына төрісін, алтын тақсын сыққан өлсін,
азап тартпай жан өлсін, намыстын іші болбосы, айлыңдың четін кім көрсін, артүрді көрдік мен еттің, азабына кім көнсін, айванды қоштап чабышын, ақылсыз қандай түресін, артықша құрды көргінші, азырқы тұрған алман бет, ақырет көлді жөнесін, айттырып тұрып қардаған, азабына кім көнсін, қанғыл деп айттым кеменде, атаңның көрін ең әрарман аз, қаның кекөң бірікче, ағарвалвал чувағым, сен назға қайым жіненде, ұдық қыл дедім кеменде, ерегіштен ған өлсін, емгек тартпай жан өлсін, ерегіші үшін бол босо, еріңдің шетін кім көрсін, не түрді көрдік мен еттің, емгегін кім көнсін, есердің жүрген ерчітіп атаңдың көрін ерман аз. Асен не түрді ғана болғына төресін, алтын тақсын қан өлсін, азап тартпай жан өлсін, намыстың іші ол босо, айлыңдың четін кім көрсін, артүрді көрдік мен еттің, азабына кім көнсін, айванды қоштап чабышын, ақылсыз қандай төресін, артықша құрды көргінші, азырқы тұрған алман бет, ақырет көлді жөнесін, айттырып тұрып қардаған, азабына кім көнсін, қанғыл деп айттым кеменде, атаңның көрін ең әрарман аз, қаның кекөң бірікче, ағарвалвал чувағым, сен назға қайым жініңде, ұдық қыл дедім кеменде, қарайлап жүріп елдіреп, қарыңдан ұшуы, қарқтап алмай келді деп, қардан саң алман бет, қаныңды түгір түшуі, атаңның көрідің неге, арғачандан бір қачан, балта дөнім баласы, башташқаның қой бойсын, азырсағын тың келсем, ұшын жерген сойлайсын, деп ол, шентіп бір екен, атаңның көріңді неге, оғудай бетін салбай қал, атуланып тұрғанда, оғудай бетін көргізбе, ақпалтайдың чуағы, көгіррап стон кейіп, көгаласымдың атынген, атысы келіп бұдағы, сөз айтуға тұрғаны, кесеген таластың ойында, жылғынды өзім бойында, қалың қарғын көп, ноғай, қонып тұрған кезінде, ойлағаның елдердің болып тұрған кезінде, қоштом кейіп сусар бөрік, ұрғап тұрған кезінде, қоша біліп қырғызды, жырғап тұрған кезінде, ошанды жазған қатқанда, айтышқан шартықтықана, сен деп сұрап сабылдым, қансыңда жолдыш қылғын деп, аң атаңның көрдің неге, қанша сапар жалындым, бекіп жатқан дұшмандың, белім бұзып тұрғанда, бектеп салған қалады, атаңның көрдің неге, шебім бұзып алғанда, мойдыма құрым салындым алысқың сапар қалғанда, мені жолдыш қылғын деп атаңдың көрің алман бет, ошанды қанша сапар жалындым, билиға туғалмақтың, бет алып жол бастадың, мен ойлыр қой бұстың, атаңның көр ел талман, ұрқа деге таштадың, деу шент айтысып, атаңның көр дүние, ашуланған ер чувақ, мына мұндай деп айтап, атаңның көр қалмақ құл, ала көдің қалмақ құл, алдыңқы жерге тұра тұр, 12 түркін қол бастап, шалғынды шаллар селсің би, кеңеште жоқ, кепте жоқ, ақпалтайдың чувағың, ұрықта қалар мен-мен-мен, деу шентіп ошанда, құдай бетін салбай қал, атаңның көрін ит қалмақ, қыл жерен біліп желгенсің, қапқайда қытай еніңден, асен ұшындай бұзықыңдан әгенгенсің, ұшу елден алман бет, манамындай кеу айтат, айланайын чуағын, атаңның көрі деу айтат, ең атаңның көрі дүние, бейгіндің жолы беш бөлік, барсаң чуақ бара қой, барар жолым беш анжы, берейін чуақ қала қой, безілдеп қытай дей бербей, батыр чуақ бара қой, атаңның көрің дүние, мен шалғындың шалам кім үшін, арқада қырғыз ел үшін, ойлысың чувақ сен үшін, аңылдаған қыстадақ,
кечке койсом жайыңга кекетип кытай дей бердиң сен келжиреп бокту жей бердиң кылымды бускан шер болсоң кыраан тууган эл болсоң калкыңдан тентип сен кетип атаңдын көрүң дүнүйө эл манаскаң ошондо чарап алган бирекиң ары жок чубак сен кандай атаңдын көрүң дүнүйө жок ошентип айтканда о кудай бетин салбай кал ачууланып эл чубак о ошол кезде бирекиң оң ашаң кезде кырасаң кынынан кылыч туруп тур мына ошондо эл чубак каарданып туруп тур ошол кезде бирекиң ачууланып ошондо мына мындай деп айтат атаңдын көрүн калмаккул соямын сенин деп айтат оң ошол кезден эл манас ортого түшүп калыптыр мына мындай деп айтып атаңдын көрүң экиң эл калп эле жолдон жол ашып качайын деген экенсиң куралган колума минтип бүгүн чачайын деген аң экенсиң албанбет сыргак барында чубагым мениң тургандан кара кытай манжуудан жоолашамын дечи элем кандай доо болсоң ошондон доолашамын дечи элем атаңдын көрүң экиң эл бузайын деген экенсиң эң жөөлөшүп алып экиң эл артты көздөй ошентип сызайын деген аң экенсиң.